құзырлы орган қызметкерлерінен әбден көңілім қалды. Алдымнан да қалмайды, артыма да түсіп алады депсіз. Әлі де түсіп жүр. Сізге бағанағы маза бермей жүрген ол қай структура? Қазір департамент экономических расследований ДР 9 миллион доллар үшін қазір маған или сат дейді, татып алғысы келіп тұр. Рейдерство деген әлі күнге дейін бар ма? Рейдерствоны жасайтын жаңағы госорган арқылы жасайды ғой бәрі. Енді ашық әңгіме болсын. Ертең ашық әңгіме ол маған басқа әңгімеге айналып кетеді. Мен оны қорқып тұрған жоқпын. Әкесі баласын жерлеген ең қиын ғой. Шешесі баласын бірінші жерлеген ең қиын ғой сол. Олар көтере алмайды ондайды, көпке бармайды деп уайымданы. Семіздікті қой ғана көтереді дейді, бірақ қазір көпшілік айтып жүр екен, семіздікті бекетте көтереді деп. Ақшаға тоймайсың, ақшаның түбіне жете алмайсың, оны елдің бәрі біледі. Маған мына сұраққа жауап бересіз ба? Нұрсұлтан Әбішұлы сізге кім болады? Нұрсұлтан Әбішұлы жерлесім болады. Бақытты әкім болған және де халыққа, халық ол кісіні жақсы көрген, ол кісі де халық жақсы көрген әкімдердің арасында сол марқұм Жолан ағаны айтар едім мен өзім. Салмағы 100 келі, 110 келі жігіт. Ішпейтін, шекпейтін, ешқашан да тұмаумен ауырмаған жігіт. Аяқ асты, көз жұмып кетуінің астында бір сыр жатуы мүмкін ба? Құдай сақтасын, ондай ойым жоқ. Армысыздар, бүгін бізде қонақта жеміс-жидек және көкөніс шаруашылығының магнаты, танымал кәсіпкер Бекет Әбішев. Сізді көргеніме қуаныштымын. Ассалаумағалейкум. Мынау қазір өзіңізді таныстырып, сізді магнат деген сөзді қосқанда неге күлкіңіз келді? Магнат деген өте бай адам, аяғына нық тұрған, кәсібі кәдімгідей пайданы үйіп тұрып беретін адамдарды магнат дейді. Біздікі енді жаратылып жатыр. Енді отырғызып жатырмыз. Ауыл шаруашылығын білесіңдер өздерің. Бір жылда беретін, пайда беретін ауыл шаруашылық, ондай сала жоқ. 3 жылдан 7 жылға дейін ғой бізде. Бірінші пайда түскенше. Сізді көргеніме қуаныштымын. Сұхбатқа келісім бергеніңізге алғысым шексіз. Сізді көндіру оңай болмады. Енді сіздің бағдарламаңызды көріп, кішкене қорқып қалдық біз. Ертен шақырып алып, майымызды ағызып, желкемізді езіп дегендей сұрақтармен жауабын таба алмай, қызарып түтеп отыратын жағдай жоқ деп өзім ойлап қалдым. Жоқ, Бекет мырза, бізде ондай жоқ. Бізде сол көптің біріміз ғой, жалпылама қойылатын сұрақтар. Енді ашығын айтайын, өзіңіз осы жалпы еліміздің экономикасының көтерілуіне, мынау шағын және орта бизнестің қалануына атсалысып жүрген азаматтардың бірегейсіз. Жалпы кәсіпкер болу қалай екен өз? Аяқтан шалу көп болады деп жатады, қиын жылау көп деп жатады. Енді біз енді как бір бизнесменді бір ішкен алдында, ішпеген артында деп көреміз ғой. Қандай қиын жылдар тұрады оның артында? Ыстығында, суығында бәрін көрдік. Бірінші бизнесіміз 96 жылы Алматинский техникум железнодорожного транспорта деген бол. Содан бастаған студент кезінде 9 класс бітіріп, әкем жіберген оқу. Сол ноябрьдің 20-сында ақша ауысты 93 жыл. Студенттер енді оларды құқығы болды ақша ауыстыруға, бірақ ақшалары жоқ. Қасымыздағы Никольский базар дейміз ғой. Содан жігіттер келді, ет сатушылар, бөшек-бөшек ақша. Мынаны не істейміз бауырым деді. Бірдеме болып ауыстырып бер деп. Содан кейін біз жарайды дедік, так папалам дедік. Теңгеге ауыстырамыз, бірақ жартысын өзімізге алып қаламыз деп. Мужской туалетте Сберкасса ашық.
бір досым Руслан Саулов деген тетрадь бухгалтерия. Студенттер очередке тұрғызып қойып, әрқайсына 1 миллион теңге бересің, ол правкомға барады. 200 теңгесін алып келеді, 100 теңге қалтаға, 100 теңге жаға кісілерге. Ауыстырып бердік. Бізге 3 күн берілген сол кезде ақша ауыстыруға. Бізге тағы 2 күн созып берді. Правкоммен келісіп, дополнительный списке жердік тағы. Жақсы ақша тұрды. Бірақ ақшаны көтеретінде бар, көтеремайтындар бар. Өзіңіз со ақшаны көтеретіндердің қатарына келсе? Деп ойлаймын. Семіздікті қой ғана көтереді дейді, бірақ қазір көпшілік айтып жүр екен, семіздікті бекетте көтереді деп. Айтпайтыңыз. Ол ақша деген былай ғой. Ақшаға тоймайсың, ақшаны түбіне жете алмайсың, оны елдің бәрі біледі. Маған мына сұраққа жауап бересіз ба? Нұрсұлтан Әбішұлы сізге кім болады? Нұрсұлтан Әбішұлы жерлесім болады. Руымыз ба басқа, олар шапырашты болса, мен дулатпын. Үшқоңыр жаңағы үлкен аталар жатқан жері біздің совхоздың бұрын жайлауы болатын. Бала кезі сол жақта өтті. Қазақ бай қуатты болу керек. Ол үшін не істеу керекпіз? Әрине, төрт түлікті көбейту парызымыз. Бүгінде қомағай атты мынадай жем шөп турағыш құрылғы ойлап табылды. Тек қана жем шөп қана емес, жүгерінің собығымен турайды. Құрметті ауылдағы ағайын, сіздер үшін таптырмас дүние. Бағасы өте қол жетімді. Асығыңыздар. Сіздің әкеңіз тұңғыш президентіміздің әкесімен жақсы араласқан ғой, деме? Жоқ, бір-бірін танымайтын олар. Олар бір-бірін танымайтын. Өйткені әкем 46 жылғы туылған жері онын Қазбек бек дейміз бе, қазір сансыздың ағаш деген жер. Көпшілігі бекетте ақша көп дейді. Ол ақшаны ереже шекпе-жектің өсуіне, дамуына осы күнге дейін 1 миллион доллардан аса ақша саптырды дейді. Бекет мырзаның жасап жатқан қайырымдылық шараларындағы кетіп атқан ақша қисапсыз дейді. Бекет мырза көкпардың мақтаттарын көретін болса, осы тамыр елдерінен жинап алады. Әр атының құрғанда бағасы 10 мың доллардан жоғары тұрады дейді. Бекет мырза ай сайын өзінің ауылындағы бағанаға Елтай округында, яғни қателеспесем, 100-ге жуық отбасын азық-түлікпен тұрақты түрде қамтамасыз етеді дейді. Бұл не деген батпан құйрық дейім да? Не деген ол енді табыс қайдан келіп жатыр осы? Табысты мен сізге айтайын. Біз 11-ші жылы мен үлкен компанияда қызмет істедім. Сол кезде әкем шақырып алды. Өзінің совхоздан берілген бір тілген 13 гектар, 14 гектар жері бар екен. Айналасына үй түсіп атты. Әкем айтты, мына жерді алда қорша. Қоршада бірдеңе егіп тұста. Қазір біреу кіріп алса, ерден шығарамай аласың, соттасып үйден шығады дейді. Содан кейін алып қоршаттым. Кезі как раз отдел маркетингім бос отыр. Мен тапсырма бердім өз жігіттеріме. Маған открытый грунт дейміз ғой. Ашық жерде қандай өнім шығаруға болады, пайдалы бірде. Алтын Орда қасымызда дедім. Олар ар есептеп, бер есептеп, таңқурай мен қарақатты шығарды. Малина. Таңқурай мен қарақатты шығардығы, бірақ таңқурайды, мен таңқурай мен малинаны қырғыздар, 80% қазір кіргізіп жатқан қырғыздар деді. Бұл импорт таңқурайды жеткізу қиын дейді да, езіліп кетеді. Алып келіп сұраса жүрмесе, езіліп кетеді, алып кетеді. А қарақат 3-4 күн, 5 күн тұрады дейді да. Таңқурайды өсірмей қояйық деп маркетологтар сондай бір не берді. Одан кейін бекеттің
как раз қыс отпуск алдында кеттім шетелге. Енді көктем... Зерттеуге? Зерттеуге емес. Зерттеу интернет қой бізді өгізді. Демалуға? Демалуға демес. Барып, аукционға қатысайын, крупный хозяйсылармен сөйлесіп, соларды көрейін деп барғанда, поляктарға бардым, Бельгия мен Голландияға бардым. Өйткені ашық аукциондар Голландияда. Бірақ ол жерден мен аламадым. Өйткені партиялары үлкен, бағасы қымбат. Көшет алып келдіңіз. Көшет алып келгенде жақсы сорттарды бізде өсетін. Содан кейін голландистер саған ешқашан бір көшет сатпайды, егер де сенің қожалығыңда агроном болмаса, или агрономмен договор болмаса. Сондай параллелдер бар екен. Одан кейін бері қарата Польшаға қайттым. Польша енді қазір Европа нагороды болып саналады. Ол жерде Польшада кішкене совет өкіметін заман көрді ғой дәуірін. Олар сатамыз любой сорт, қандай сорт керек, не деп, анлай былай деп. В общем, жарты фура алдым мен жеткен ақшама. Қанша қаражат қалдыңыз? Ол кезде 150 мың доллар алдым. Қай заманда, қай жылы? 11-ші жыл, 12-ші жылдың басы. 150 мың доллар ол өзі қазіргі сома ақша ол. Иә. Оны енді жеткізу керек қой. Поляктар айтады, біз Брестке дейін жеткізіп береміз. Ары қарата өзің бірдеңе қолтап. Брестке барсам, құдай сақтасын. Документ. Точка перехода фитосанитарная. Бір апта болды дейді машиналар. Өтемайатыр, кремайатыр. Алматыдағы ағама звондадым. Аға осылай, осылай. Жәрдем беріңізші, кіргіземей жатырмын. Ол бізде Ерік Мылтықбайыш деген Қазақстанның елшісі Польшада. Сол кісіге жіберді. Ол бірден қабылдады да, достарына звондап, болды ойланба, жүктің документін мыналарға бер, сен Алматыға бара бер, екі аптада жетеді деді. Осы жерде Бекет мырза кешірім сұраймын сөзіңізді бөлгенім үшін. Демек, қарапайым қазақтың қарадомбылақ баласы сіз айтқан Голландиядан көшет алып келе алмайды Польшада. Невозможно. Связь болмаса болмайды. Мен барған төте жолмен аламайды. Демек, осы жерде елшілік болу керек, анау болу керек, бәкесі керек. Жоқ, олай емес. Голландияның компаниясымен контрактқа отырмасаң, Голландияның компаниясы өзім жеткізіп, өзім сорттап беріп, өзім гарантия берем десе, жеткізу проблема емес. Бүгінде еш жасыратыны жоқ ер азаматтардың тең жартысы простатит ауруына шалдыққан. Соның кесірінен отбасыларының ойраны шығуда. Бүгінде сала мамандарының арнайы көмегіне жүгініп, біз мынадай сиқырлы көрпешені жарыққа шығардық. Егер сіздер бұны алып қолданатын болсаңыздар, жайдақ атқа отырып, құры уақытты жоғалтпайсыздар. Себебі барлық дүние бұның ішінде қамтылған. Достар, түнгі аламанның алды болыңыздар. Ұятқа қалмайық. Біз 30 жыл бойы жер асты байлыққа қатты сеніп келдік. Ол өтірік емес. Менделеев есесінде қандай не бар бізде бағана, мұны айтпай қояйын енді, түсініп тұрсыз ғой. Барлығына сеніп келдік, кейіннен осы тендер болды, ойымыздың барлығы. Басқа болды, айтур сол мұнайға, алтынға, негізгі соларға сендік, уранға. Енді қазір мынандай қиын қыстау кезең болды. Сіз осы кәсіпкер ретінде жалпы бір ыңғайсыздан байсыз ба? Бізде қарапайым мынау ішкейім. Тұрсыйдың өзін, ол сөздің аттығы жоқ, Вьетнамдардан аламыз. Нәскейдің өзін Қырғыздардан аламыз. Бізде не түйегіш, не ине шықпайды ғой. Қалай бұл сөзде? Бізде қазір кәсіпкерлердің көпшілігі енді әлде бұл салаға бет бұрғысы келмей ме, әлде бет бұру үшін бізде возможность бермей ме? Осыған не дейсіз өзіңіз? Біздің қазір экономикалық ситуация Ресейдікімен бірдей.
Біз көбінесе бюджетке қараймыз, квазигосударственный секторге қараймыз. Бір жағынан бұл политика негізі дұрыс, бірақ бір дұрыс емес жері кезінде басқа салаларға көз қарасы дұрыс болмады. Мысалға қандай сала? Жаңа ауыл шаруашылығын айтайық. Ауыл шаруашылығы. Ақша құйылды, кредит берілді доллармен. Мұнайдың бағасы түсті, доллар екі есе көбі бағасы өсті, а мына кредиттің бәрі доллармен, оны төлей алмай қалдық көбіз. Үлкен-үлкен корпорациялар. Сол несие қаржыландыру жағы негізі, мына Қазагро дейміз, фонд финансовой поддержки сельского хозяйства, аграрно-кредитная корпорация дейміз, сол структуралар жалпы идеясы жақсы. Бірақ ол жерге банкирлерді отырғызды. Мен өзім осы бір ауыл шаруашылығын аздап бастағаннан кейін өзімнен басынан өткен. Бір ауыл шаруашылығын барып сыбаға деген бір не бар екен ғой? Программалар. Сол программадан әйтеуір өзімнің бір сыбағамды алайыншы деп бардым. Мен де бір қазақтың азаматымын ғой деп. Барсам, құдай самасын аналар маған условиялар адам қорқады. Бағанағы үйіңді ацент етеміз дейді. Жарайды, үйіңнің бағасы 10 миллион болса саған 5 миллион береміз. Мен айтамын, көкелдерім ғой, сендер мемлекетте миллиард бөлініп жатыр ғой. Қал, неге 5 миллион ацент етесіңдер? Бізде сол дейді. Жарайды, 5 миллион ацент етіп кетті. Сосын айтады, сенің бар фазендаңды көреміз дейді. Жарайды, фазенданы көрсін. КХ-ға ауыстыр дейді. Жарайды, КХ-ға ауыстырды. Мен айтады, сыбаға мен ақша алу үшін сіз малдардың бірін шетелден алып беру керексіз дейді. Жоқ дегенде Қырғызстан, Өзбекстан басқа. Бұл енді өзімізді былай айтқан кезде құрдымға жіберу деп ойлаймын мен. Сосын және де енді өзіңіз түсініп отқан шығарсыз. Білмеймін. Мен соны енді басынан өткенін айтып жатырмын. Содан кейін енді миға сыймайтын дүние қазіргі мынандай граница жабық кезде қаяқтан сырттан алып білесің. Бұл жүзде әлде ақша бермеудің амалы ма, әлде связь жоқ адамдарды осындай сандалтып қорғылама? Жоқ, бұл айтып кеттің ғой. Оның бәрін істеп отқан бұрынғы банкирлер, банктан кейін. Залоговая политика бар, политика оценки рисков бар, рисковиктердің, солардың кішкене жұмысын өзгерту керек. Былай қарағанда, Қазагрода фонд финансовой поддержкіде, оны қазір біріктіріп, банк жасап, түк қажет жоқ. Сол қалай істеп отыр ма, сол істесін. Бірақ кішкене жаңағы залоговая политикасын өзгертіп, оценку рисков өзгертіп, и несін целым стратегиясын, политикасын өзгерту керек. Көп оған даже постановление правительства керек емес ол үшін. Ғажап керемет аға, енді бизнес деп атыс қой, жалпы өзіңіз бизнесмен ретінде ең алғашқы 1 миллион долларыңыз қанша жасыңыз таптыңыз? 24 жасында Астана қаласында БМ инжиниринг деген компания, БН емес, БМ, Бекет Мұрсали деген ат. Екі досымыз. БМ, Бекет Мұрсали дегенден шыққан. Инжиниринг деген компания құрастырылды. Сол келес алып, ең үлкен тендер ол кезде Астанада, Қазақтелеком ойнатқызатын, ЕТСГО деген, Единая транспортная среда государственных органов. Әділ жолмен таптыңыз ғой, ә? Әділ жолмен таптыңыз. Маңдай термен. Маңдай термен. 24 жаста. 24 жаста. Ол кезде былай болған ғой. Бұрын Трест Каз связь деген әр облыста филиалдар бар. Тарап кетті. Әр облыстың үлкен нелері, именно связьбен айналысатын үлкен компаниялар болды. Алматы Телеком деген бар, Алматы Телефон сервис деген неден Би Телеком деген Трест бар. Үлкен жан жақта компаниялар бар, техникасы несі бар. Бізде сатпаған. Мен только андай малый механизация сатып алдым. Қалған бәрін договор арендамен алдым. Тендерді ұтып алғаным. Тез Москваға ұшып барып, Прибалтиканың жігіттерімен келісіп, андай осы стөлге сиятындай не бар? Сименстің шығаратын несі аппараты для сваривания этих оптиковолоконных нитей. Жұмысы өте қиын. Ол Қазақстанда жоқ ол, ешкімде жоқ. Бағасы қанша десем, осы жерден алсаң 25 000 доллар, Германиядан алып келсе 40 000 доллар деді.
Мен мына екеуін алып кетем дедім. Мен тағы төртеуін мында қалдыр дедім. Дағы алып келдім. Конкурстың документациясы да ешкімде жоқ бұл аппарат. Менде бар. И отдельный договор, сол немістер келіп үйретіп мен мамандарымды. Точечный контроль жасап келеміз. Демек, 1 миллион доллар сол жер таптыңыз, таза табысты. Аха, керемет, ғажап. Мен енді өзім сіз туралы ақпарат жинаған кезде, басы өте қатты істейді дейді. Енді еврейлерге ондай бас бермеген шығар дейді. Адам деген айта береді. Аха, бұл түсі дейді өзі фартават ететін соншалықты ақшаның өзі келеді дейді, кәдімгідей ағып сумен сізге. Қазіргі таңда миллиардер қазақтың азаматысыз. Миллиардер емес мен. Жоқ миллиард менде. Бар деп ойлайтын шығар, бірақ миллиард жоқ. Шыныңыз айтыңызшы, швейцарский банкта қанша қаражатыңыз бар? Швейцарский банкта бір тиыным жоқ. Жоқ. Швейцарский банкқа қазір қазақтар сенбейді. Сіз қай банкқа сенесіз? Мен халық банкқа сенемін, Каспий банкқа сенемін. Өзіміздің қазақ банктеріне сенемін. Бар ақшам сонда. Шетелден ақшамды тапсаңыз, сіздікі болады. Е? Жоқ, мен естідім, Бекет Мырзана ол не тудың керек емес, іздестіріп артына түсуің. Бекет Мырзадан адамгершілікпен сұрасаң, бұл азамат керемет жомарт жан деп мен сан мәрте естіп жүрім ол нәрседі. Енді мынаған келейікші. Мен енді сіздің бағанағы еліміздегі үлкен организациялардың бірі ғой, яғни ереже шекпежек саласындағы біздегі бір ең бір діңгектердің бірі деп айтсам болады. Міне, 2010 жылдан бері осы Данияр Қасқарау ағамыз басқарып Алаш Прайдты көтеріп жатыр. Алаш Прайдты негізгі спонсор өзіңіз екенсіз. Кезінде болдым, шыны керек. Кезінде болдым, қазір осы бір жылдан бері тоқтаттым. Былай балалар, тренировкаға барсан, қалтасын салып беремін, Данияға айтып қойып. Басқа благотворительностьке көп бөлетін. Алаш Прайдқа бұрынғыдай бөлмеймін. Алаш Прайдқа сіздің осы күнге дейін қанша қаражатың шықты қалтаңыздан? Айтпай қойсын болам. Примерно, маңыздан болған. Айтпай қойын шығар. 2 миллион доллар? Жоқ, адамыз. 1 миллион доллар? Аз. 1 миллион болады ғой енді. Өйткені Емельяненконың, Федордың інісін шақырғанның өзінде кемдегі 150 мың доллар. Ол бар ғой, мен таза бизнесім болса, или тек қана менікі болса, мен айтатын едім. Бұл жерде Данияр бар, басқа жігіттер бар. Енді сіз енді дұрыс қой, ұлтжанды азамат болғаннан кейін жасап жатқан еңбегіңізді қазір мен осы ішіңізден суырып алмасам, сіз айтпайсыз оны. Айтқыңызды кеп тұрған жоқ. Мен қазір сізге қазір кімге қай уақытта қалай қаржыландырғаныңызды айтатын болсам, ол жігіттер ұялып қалатын шығар. Бірақ енді ол қайырымды шара ғой енді. Сізді енді белін қайырымдысын ауырмай қойын, сіз енді осы елдің көк туын желбіретіп жүрген азаматсың ғой деп, мысалға сборға қаншама жігіттер жіберіп жатсыз. Олардың үстіндегі киетін костюмдарының өзі жоқ дегенде 1-1.5 миллион теңге тұрады екен. Ол рас қой, ол рас, біз бітейік. Мен мойындаймын болсы отқаныма. Сіз бағасын, ақшасын, ақшаға жоқ деспек қойыш. Одан дұрыс сат шықпайды, дұрыс әңгіме шықпайды одан. Бердік, бердік, кеттік, результат көрсеттік. Бірақ Алаш Прайдқа қазір қайтадан мен мына ауылда медресе мен мешітті бітірсек, қайтадан Алаш Прайдқа жәрдем беруге дайынмын. Жақсы. Дамир Исмағұловтың осы UFC-де үлкен жетістіктерге қол жеткізуің үшін деп көмектескеніңіз рас па? Мен ақшадай бердім. Мен қазақ болғаннан кейін орыстың жерінде жүріп бауырларын іздеп келіп, мына жерде сбор жасады ғой.
Енді сол кезде қалай жерден бермейсің? Оған Бауыржан Оспановты бетті, мен де бір жігіттердің көбісі енді қазақ деп шапан кигізіп, костюм кигізіп, үйіне шақырып чай бергеннің өзі не ғой, көңіліне жақсы тиді ғой. Тамаша. Бір жылдың ішінде мен енді Қазақстанда осы естіген жоқпын. Бізде қазір мынандай блатнойлар қаптап кетті ғой. Бір үй беретін болса, әйтеуір бүткіл Қазақстанға жар салады. Мен үй беріп жатырмын, мен үйтіп жатырмын, мен бүйтіп жатырмын депші. Енді мен кәсіпкерлердің арасында айтып жатырмын. Мен басқаларына тиісіп жатқан жоқпын. Енді өзіңіз жылына 10 шақты үй беріп тұрады екенсіз. Жоқ-жоқ, бұл жерде олай емес. Бұл имиджмейкерлердің жаңағы опечаткасы. Барлық сатып алған үйім, барлық сатып алған үйім осы уақытқа дейін 11 үй. Берген үйіңіз? Иә. 11 үй жалпы? Жылына 10 үй деген жоқ ондай. Содан кейін біз ондай практиканы тоқтаттық қазір. Жаңағы семіргенді қойып көтереді деген рас қой. Біздің ауылға қазір мысалы Чамалған қасымызда тұр ғой. Новостройка, дача, квартирада тұрып жатқандардың бәрі, көп балалар бәрі келіп біздің ауылға көшіп келіп жатыр. Бір кішкентай тоқалтам болса да аренда қалып осында тұрайық, содан кейін барып бекет тауып алайық, аяғына жығылайық, артынан жылап тілегін тілеп әйтеуір бірдеме қылып амалын тауып бір үй алып берсін деп өз өзіне мақсат қойған ба білмеймін. Оны тоқтаттық қазір. Қандар мырзалар, көрдіңіздер мына пантокрин бұғының мүйізінен жасалған дүние. Кез келген дәріні ішкеннен гөрі осыны ішкен дұрыс деп ойлаймын. Ағзаға пайдасы өте зор. Енді қарапайым халықтың қолына тимейтін дүние еді. Енді қарапайым халық дәмін татып көрсе болады деген үміттемін. Енді өзім де бүгіннен бастап ішіп көрсем деп жатырмын. Мінекей, қандар мырзалар, көріңіздер, алып дәмін көріңіздер. Айтады ғой, бақытты әкімдер жоқ. Бәрібір халыққа жексұрын болады деп жатады да. Сондай сөз бар. Негізі мен айтам, бақытты әкім болған, және де халыққа, халық оқысын жақсы көрген, оқысын де халық жақсы көрген, әкімдердің арасында сол марқұм жолын ағаны айтар едім мен өзім. Өйткені, ана Нарынқолға қазір баратын болсаң, ағамыздың есімін айтатын болсаң, барлығы жылайды. Парлап тұрып жылайды. Өйткені, жұрт ойламаған дүниені жасап тастады халыққа. Міне, Талғар ауданына келді. Аз-маз уақыттың ішінде жолы бар, басқасы бар, анауы бар, мынауы бар, барлық кәсіпкерлердің басын біріктіріп, тіршілікке қойып, мен қандай керемет қылды. Енді осы жерде сізге мынандай сұрақ. Осы, енді өзіңізде қасында жүрген бауыр болдыңыз, досы болдыңыз. Не себепті сол кісінің бір аты өшпесінің бір аты қалсын деген ниетте бір көше тауларын ұсынбайсыздар ма? Жоқ дегенде сол өзі әкім болып кеткен Талғар ауданынан үлкен ағаларымыз бар ғой, ақсақалдар бар. Ондай шешімді солар қабылдау керек. Мен ұсыныс сіз тастасаңыз бәлкім ертерек шешілетін шығар ол. Ұсыныс бар. Талғар ауданында бар, Еңбек ауданында бар. Оны заң бар ғой. 5 жылдан кейін ғана көшенің ауылдың атын беруге. Демек келешекте ол иә, менің ойым былай ғой. Мен де жоланда аттын жанкүйерлерімізді мен көп бар жағынан жолан енді бәйгеден. Сол қазір карантин енді бітті ғой, жиналыс құруға рұқсат болмады. Содан кейін үлкен ағаларымыз қазір осы бағдарламаны көргеннен кейін бір Көкбастауға да ма Алматыға ма жиналып кәдімгідей в памяти Жолан Омарова, Жолан Абрайхановича, ведущего коневода и любителя конного спорта, где ежегодный турнир жыл сайын. Сол Кубок президент сияқты, я сол Райымбек ауданында жақсы дамып келеді. Жолан келді ма, бұл бәйге. Аптасайын бәйге. Мен специально қонып кететін, жұмысым жұма күні бітсе,
Аулыға қайтпай, ерден байы бірдеңе олады. Бұл оса өзім бір лағы алып берем, да көк бар ойнатықсы жүрем деп қолып кетедім со жақты. Со, именно Райымбек Абдонның жылына памяти Омарова, жылына Абрай Ақыновича деп ежегодный турнир жасау керек. Дұрыс айтасыз. Сіз өзіңіз, енді көзіңіз келесе... Или Алматинский ипподромға жасау керек болады. Ол спринтерді жақсы көріп. Дұрыс айтасыз. Көзіңіз келесе етіп қараңызшы, салмағы 100 келі, 110 келі жігіт. Ішпейтін, шекпейтін, ешқашанда тұмаумен ауырмаған жігіт. Аяқ асты, көз жұмып кетуінің астында бір сыр жатуы мүмкін ба? Құдай сақтасын, ондай ойым жоқ. Онан жаңағы коронавирус деген байлауы асынып кеткен, өз-өзін аямайды ғой ол. Демек асқынып кеткен? Иә, өйткені қанша тауға шықтық бізге су жаңбырдың астында да қалып, машинамен талай тағылып, алғаш рет ауданға әкім болып келгенде, Райымбек ауданында. Денсаулы мықты жігіт болатын, бірақ жөтелсе де, температура көтерілсе де, ол жатқамайтын жігіт, жұмысын істей береді. Оған қарағанда біз кішкене нәзіктеміз. Ойбай, мен терафлюм қайда, парацетамолым қайда деп. Ол жігіт денсаулығы мықты болса да, просто ана ауруды кішкене жер қойған ғой. Жүре берген ғой, жұмыс деп. Көріп отырсыз ғой, қазір коронавирус қарамайды. Ақшаң бар ма, жоқ па? Бар ма, билігің бар ма? Байменге дейін кеңескен уақыты болды, заманы болды. Енді сізге мынандай сауал, бірақ шынайы жауап беріңізші маған. Бір өзіңіздің сөзіңізде мен құзырлы орган қызметкерлерінен әбден көңілім қалды. Алдымнан да қалмайды, артыма да түсіп алады депсіз. Неге? Не үшін сіздің артыңыздан түсіп жүрді? Әлде түсіп жүр ме әлде? Әлде түсіп жүр. Ол бітпейтін не ғой деймін. Өйткені бізде қолдау деген портал бар. Қолдау деген порталда көрініп тұр, кім қанша субсидия алады. Мысалы, үш областан мен субсидия алам. Соның бәрін олар көріп тұр. Осын үстімнен жазып отыратын елдің аузын бәріне қақпа қоймайсың ғой. Көре алмайтындар да бар. Бірге істей... Арзасып отыратындар қазақтар. Қазақтар ғой, сол ғой. Қазақтар. Арзаны кім біледі екен? Арзды не деп жазады сонда сіз? Арзды бұл соншама көшеде өсірмейді. Бұл оны Өзбекстаннан алып келеді, Қырғызстаннан алып келеді деп жазады. Немесе мына бұл сорты басқа документ бойынша былай, алып келгені былай деп. Бірақ оны экспертиза жасайтын организациялар шығыватыр, экспертизам менікі дұрыс деп заключение беріватыр. Сонда өзінде жазып отырды. Демек, нақты айтыңызшы, сізге бағанағы маза бермей жүрген ол қай структура? Қазір департамент экономических расследований, ДР, солар ғой үкіметтің ақшасын нетеп қадағалы отырды. Бәлкім олардың істеп отқан жұмысы дұрыс шығар. Мүмкін анау арызданушылар сізді көре алмайтын шығар. Ол жағынан мен шеңке айта алмаймын, бірақ сұраған қағазын көрсетеміз. Апар деген полисін апарамыз. Жаса деген жұмысын жасатқызамыз. Сіз бұлай түсініңізші. Міне, былтыр 3 миллионға жоқ көшет сатылды. Күз айында. Күз айында сатылды болды, ол көмілді жерге қардың астында қалды. Көктемде өнгенгізде марттың аяғы, бізді Алматыда апрелде, өнгенгізде оған өте көп күтім керек. Күтім жасайтын дейхандар. Бір дейханды полиға шығармады ғой, чрезвычайно положение болып. Не суғар амат, не беретін дәрісін берген жоқ, не беретін несін берген жоқ. Инсектис фунгицидіміз ғой. Көк шөп құрай басып бітті, ең нәзік бірінші жылғы сол малин.
Он көп қарау керек, көп жұмыл, қол жұмысы керек. Оны істеймады. Қазір дәрілер поляға шығып атыр, малина қайда дейді. Құрап қалған сабақтар тұр. Саны жағынан, сапасы жағынан маған претензия айта алмайды. А бірақ мына дихандарды қазір олар қолқындырып атыр. Неге осы бізде еңкейген адамдарға әркім осы айтур бір шалған жақсы көреді. Енді біз жерге еңкеймесең жер өзінің берекесін бермейді ғой. Неге диханшылардың сіздің ойыңызша не себепті мазасын алады деп ойлайсыз? Сол субсидия алдың, неменеге жараттың деп артынан келеді ғой. Сіз неге жаратқаныңыздың бәрін айтып көрсетесіз бе? Конечно, мен документальный бәрін көрсеттім. Дихан алса, дихан барып полисін көрсетеді. Бірақ чрезвычайная ситуация болды ғой. Көшеге шығармай қойды ғой. Поляға тұрмақ. Дәл сол кезде міне, 16 марттан төтенше жағдай жарияланды ма? 16 марттан біз үйінге дейін нағыз қолмен істеп, трактормен, гербицидпен істеп, көп не еңбек ететін кез. Дихандар поляға шыға алмай қалды. Көк шөп құрай басып кетті болды. Нақты сіздің қазіргі таңда артыңызға түсіп атқан қай жақтың бағанағы өзіңіз айтқан сала ма? Солғыш облыс. Қандай? Түркістан, Жамбыл, Алматы облыс. Қала ДВД. Біздің Алматының ДВД-нің қаласы. Прокуратура жасаған гражданское правовое отношение. Олар мошенничество деп тіркейді. Мен түсінбедім қай жерде мошенничество болды. Олар жазып жатқандар неге жазады ғой прокуратураға? Прокуратура жібереді ревизионный комиссия әр облыста, солар тексереді, ауыл шаруашылық басқармасына жібереді, олар тексереді, ДРГ жібереді, ДР тексереді, жаңағы департамент экономических расследований дегеніміз. Нацбюроға жібереді, мыналар субсидия беріп жатқан мемлекеттік мекемелерді тексереді. Содан кейін атымызда құриды, ертең бізбен жұмыс істегісі келмейді. Түсініп отырсыз ба? Бұл питомник, қазіргі мен ашқан питомник, СНГ-де жалғыз өзі, пятого поколения. Жалғыз, нөмір бірінші. Екі адам істейді қазір. Біреу кнопкам басып, суын, дәрісін, несін беріп тұрады. Біреу трактормен арасында чубес. Бәрі автоматизированы. Да. Бірақ өзіңіз сияқты осындай атысында жүрген азаматты шалып құлатқысы келіп жүргендер көп болып тұр ғой? Жетеді. Бар. Өйткені жылына 6 миллион көшеді қазір мына жаңа питомник. 6 миллион көшеді? Биыл күзде сатуға біз 6 миллион көшеді дайынбыз. 6 миллион көшетінің 1,5 доллар тұрады қаз. Бір көшет 1,5 доллар. 9 миллион доллар. Со 9 миллион доллар үшін. 9 миллион доллар 6 миллион көшет, е? Да. 9 миллион доллар үшін қазір, мен айтайын сізге, 6-7 адам маған или сат дейді, тартып алғысы келіп тұр. Кім тартып алғысы? Мысы жерді мен банктан сатып алдым ғой соң, бұрынғы елер ма, сонда юристер жалдаған әйтеуір. Басқа облысында питомниктар. Демек бізде, осыған келейші, рейдерство деген әлі күнге дейін бар ма? Бар ғой, рейдерство бар. Рейдерствоны жасайтын жаңағы госорган арқылы жасайды ғой бәрі. Барлығын? Да, прокуратура солар арқылы. Неге олар арқылы жасайды? Олар керісінше? Таныс табады. Яна бәлен құртайқы іштейді, ұзынша пайда тауып отыр, екеуміз таппаймыз. Бұл басталады. Ол проблема бар, бірақ ол... Демек, періште алтын көрсі жолдан таяды деген бізде алдың шепте дейсі қой? Да, ол бар, ол ешқашан құртамаймыз мұна түрмен. Қазіргі таңда өкімет, даже өкімет емес, министр сельского хозяйства приказ шығарса,
или же не елбасымыз президент қалым шарса биыл көктемгі науқан жұмыстарын төтенше жағдай болғаннан кейін науқан жұмыстарын тексермеңдер деп бір қаулы шығарса болды ғой. Қаншама диқанды құтқарады. Дұрыс айтасыз, өте дұрыс айтасыз. Енді осы жерде маған келейікші, мысалы бағана лидерство деп жатырмыз ғой. Менің операторым керемет миллиардер деп қойдық. Сол кезде ол жерге келіп не деп айтады? Мынау маған басты ауыртпай бер дей ма сонда? Бизнесіңді маған. Ол оның тілін білетін азамат та? Ол соның тілін білетін азамат. Ал біз сізбен біз оны бермейміз, біз барып айтамыз ғой, қолшетсе, сен бер, басты ауыртпа деп. Оны алғаннан кейін бізге не толқы? Алғаннан кейін сеткізе алмайды оны. Мен сияқты істесе алмайды оған. Соны айтып отырмын ғой, егер қазір сізге мысалға. Жоқ, келіп, жігіттер келеді де айтады, бірге істейміз дейді. Саған 30%, маған 70%. Доляны 70% сұрайды сізге. Иә. Еще сіз сол жерде қызмет жасау керексіз. Иә. Жұмысын жүргізе бере алады дейді. Біз госорғандардың бәрін шешіп береміз дегендер бар. Бірақ мен ондайға келіспеймін. Мен өз жерімде отырмын. Заман қазір өзгерді, административный ресурс деген бар, мен білемін. 90-шы жыл айналып келіп отырмыз ғой, 30 жылдан кейін. Жоқ, бұл жерде Елу жылда ел жаңа дейді ғой. Бұл жерде қазір административный ресурспен, тек қана административный ресурспен или қара күшпен диқанды сындыра алмайсың. Өйткені общественный резонанс деген бар. Мұны өзің сияқты блогер, журналистер бар. Ертең ұшу басылса, жоғарыға жетеді, олар қайтадан по вертикали власти, соның бәрін өшіреді. Иә, тынышталып қалады үш ай, алты ай. Оны қайтадан басылады. Но мен өз басым айттым, міне осы жыл соңғы жыл, одан кейін мен мына үш төрт полем бар, питомнигім бар, інілеріме тараттым. Міне еншіліктерім. Мен өзім барып сайланайын. Өтсем өттім, өтпесем жаңағы проектный офис құрып, үлкен-үлкен проекттерге лучше кеңесші болып отырып. Сайлауға келеміз қазір ағасы. Демек бізде ерекше тілге көшіп кетемін. Ашық сұхбат болсыншы. Мен осы көптеген бай қуатты азаматтардың не үшін шетелге көшетінін түсініп отқан сияқтымын. Демек мазасын алып жүрмін бізде мықты кәсіпкерлердің. Мықты кәсіпкердің өзінен де бар да. Өзінен де бар да. Не кінә бар кәсіпкердің өзіне? Салық төлемейді, абналық жасайды. Содан кейін енді сіз салық төлеп жатырсыз ғой. Салық төлеймін. Қанша бюджетке қанша төлеп жатырсыз? Бірден айта алмаймын. Примерно. Орташа есеппен. 30 миллиондай төлеймін. 1 миллиондай. 30 миллиондай. 30 миллион теңгедей. Да. Керемет қой. Жалпы бағанағы сізге келіп 70% менікі деп жүрген адамдарды айтамын да, олардың басты мақсатын түсіндім. Олар кімдер? Олар бизнесмендер. Бизнесмендер. Органмен қатысы бар. Кімін? Органмен қатысы бар. Органмен бар ма жоқ бар жағын кім біледі? Бірақ Алматы облысында мен деген жігіттердің көбісін танимын. Олар ондайға бармайды. Ал қазіргі келіп жүргендер коммерсанттар ғой. Уже сенің пайдаңды санап қойған. Одан кейін келіп бірге істейік, андай мындай. Есімдері кімдер коммерсанттардың? Айтпай ақ қойсақ қайтеді. Енді ашық әңгіме болсын. Ертең ашық әңгіме ол маған басқа әңгімеге айналып кетеді. Мен оны қорқып тұрған жоқпын. Репутация деген бар да. Түсіндім. Жақсы, мақал керек емес. Жақсы. Сіздің амандығыңыз керек. Сіз аман болыңыз, сіз елге керек азаматсыз. Мен сізге бір жағымпазданып, мен сізге бір красавчик болып көрінейін деп отқан ойым жоқ, Бекет мырза. Мен ашығын айтайын, сіз сияқты осы көкөніс жалпы шаруашылығын елге жолға қойып, соны жасатып атқан азаматтардың айналайын.
біз қашанғы қырғыздарға тәуелді болады екенбіз орын таңғы орайын жеп. Мысалға да, міне, қашанғы біз немесе ренжімеңіз өзбектердің картошкасын жей береміз. Біз қашанғы қытайлардың помидоры мен огурцын жей береміз ағасы. Дұрыс па ағасы? Сондықтан осындай өзіңіз сияқты азаматтарды біз боп, сіз боп қолдау парзымыз. Өйткені бізде жегіміз келет дұрыс дүниені. Ешқандай у қоспаған басқа, не, дәр-дәрмек қоспаған. Сізге мынандай сұрақ менде. Бүкіл ел бойынша партияшілік праймериз кандидаттары үгіт-насихат жұмыстарына кірісіп жатыр, е? Иә. Оның ішінде 230 үміткер қатысып жатыр екен. Жалпылама, иә. 100-ден астамы мәслихатқа, 40-тан астамы мәжіліске дейді. Ол жақтан өзіңіздің де үмітіңіз бар екен. Сіз де қатысып жатыр екен. Басты мақсатыңыз қандай? Басты мақсатым ауыл шаруашылық комитетіне кіріп, тағайындалып сол парламенттерге. Кішкене мен көріп тұрмын да, көп заңдарды мен де қатыстым. Ассоциацияның төрағасы болғаннан кейін тонкая настройка дейміз ғой. Қазір министр келеді, үкімет ауысады мысалы, иә. Басқа бағдарлама, басқа ставки субсидия, мына жақтың субсидиясын алып, мына жаққа көбейтіп, мына жаққа нетіп, он просто халық дихан шашады. Заң өзгере береді, правила өзгере береді, несиелендіру өзгере береді, несиелендіру политикасы өзгере береді. Мен қазір осының бәрін ана банкирлердің бәрін еліп, ана жақтың бар ауыстыру керек, қуышу керек. Ауыл шаруашылығын түсіндіретін аналитиктерді қойып, өз саласының айталмандары қойып керек дейсіз ғой. Ондай бар команда уже дайын. Мал шаруашылығы жағынан, көксөк жағынан, жаңа күріш жағынан, қылша жағынан. Бізде бар направлениелер, мысалы, экспортқа жақсы өтетін. Хозяйстволарды бар, мықты аяққа тұрған. Ақшын шашпай, одынша сол направленияларды қазір... Қазынаның қаражатын жемей дейсіз ол? Иә, қазынаның қаражатын дұрыс жолға қойып, далаға шашпай. Далаға шашпай. Заңды қатты өзгет, заң мен жаңа правилаларды қатты көзделіппей, оңдарын орыс айтқанда упростить ету керек. Мен бекет мұрдам үшін... Қарапайым қалыпқа түсінетінде қылып. Мұны мысалы сен любой зат алып отсың, трактор алып отсың ба? 25% инвест субсидия Мамытбеков кезінде енгізіп кеткен, бірақ мен оны да упрощать етейін деп. Залог. Қайдағы залог? Сұрама көріп залог. Залогты мына қарапайым дихандардан сұрама көріп. Менің политикам... Саясатыңыз болып? Мен саясатым. Бағдарламам тек қана мына майда шүйде фермерлерге, соларға жәрдем беруге арналған. Өзіміз сияқты. Мен сыбаған алмадым бұл. Алмадыңыз бұл. Жолын жеңілдету. 5 миллион теңге берілерге мәді ма? 5 миллион теңгені сіз, біз заңды өзгерсек, заңды емес. Правиланы өзгерсек. Правил жатшына көрі өкен оға. Келеді. Одан да көп келеді, шай келеді. Бекет Мырза, мен мұнау өзіңізді сұхбатқа шақыратын кезде негізі ауылыңызға барып қайтқан едім. Маған қызық болды да, осы ай сайын 100-ге жуық отбасын тамақтандырып, ауылын айтырып алғы еді. 100-ге жуық емес, 68 семья біз. Мен 100-ге жуық деп естідім, сонымен барып қайтқанда, оқсілердің айтқаны, бекетке қара жер болатын болса болды, ол жерден ол кез келген дүниені шығарады. Тіпті тасты жер болса да, бекет ол жерден любым способым керек жемші деген шығарып шығады деді. Ол сондай маман дейді да. Мен шынымен де өзімен де бір тілекшілердің бірімін. Сіз сияқты өз саласының майталманы өзінің жолын табу керек та. Өйткені сіздің басыңыз тасқа да соғылды, сіздің басыңыз тауға да соғылып жатыр. Ол не деген бас деймді, шыдай беретін. Енді мына жерде қараңызшы. Бекет Мырза, жақсы, сіздерден
өтті дейік, парламент мәжілісінің депутаты болыңыз. Аха, болып жатсаңыз, сіз өзгер кетпейсіз ба? Өзгеретін несіне бар дейсіз оның. Ет қасын жоғар киесіз. Иә. Иә. Сол праймериз жасап атқанда сол ғой. Качественный состав парламента. Жаңа сосын бұрынғы үлкен ағаларымыздан қалған нелерді кішкене мұту керек деп, жас жігіттер, new generation дейді ғой Байбек. Поколение next. Жас жігіттер келіп, жас қыздар келіп, жұмысқа кірісіп, оны ағашқаларымыздан қалған панты дейміз ғой, бұлай қарағанда. О, дәстүрлерін алып ұстап. Ана, ес класпен, 5-5 ес класпен ағы үйдің алында келетін ағашқалар қой? Ол ағалардың да еңбегі зор. Бәрін сөйтіп бірнеге кеңестіруге болмайды. Бірақ өз направлениең ба, өзіне сол жерде қатты жұмыс істеу керек. Жұмыс істеу керек. Иә. Сіз демек, алдағы уақытта өтіп жатсаңыз өзгермейсіз. Үміттем. Үміттесіз. Шынымен де диқаншылар ертең зарлап жүрмейді ғой, иә? Барлық жағдайын жасауға тырысасыздар ба? Заң жағынан. Заң жағынан. Жеңілдік, өзгерістік. Өзгерістіктен қорқатын болды деген. Шыны керек. Қанша үш министр ауысты ма? Әрқайсысы. Біреуі келді тағы кооператив құрастырды. Екінші келді тағы мына былай емес, кооперативтер керек емес, басқа жерге бұрып жіберді. Лоббилар қатты кіріп кетті. Зерновой лобби, мясной лоббилар, мясной союз деген бар. Бұл критика емес оларға. Просто олар өз жұмысын, өз жағдайын жақсы жасап алды. Зерновиктер, қазір көрдіңіздер, үлкен холдингтер кредит алып алды. Иволга бар, Алиби бар. Оны банкқа қайтарамағаннан кейін оны ішкім сол түрде сатып алмағаннан кейін бөліп-бөліп сатып жіберді. Сіз былтыр Кореяда емделдіңіз, иә? Иә. Ракпен ауырып қалдыңыз. Болды. Аха. Ауырып жатқан кезде мына дүниеге қонаға келгеніңізді түсінген шығарсыз. Яғни. Сондай болды ма? Жалпы бір талай мемлекетке барып емделген екенсіз. Қаралдым. Қаралған екенсіз. Аха, қазіргі таңда денсаулығыңыз қалай? Тфай-тфай жақсы. Анализдерім, показательдерім жақсы, бірақ мына биыл көктемде баруым керек. Жарты жыл сайын, 6 ай сайын барып тұрамын мен. Қаралдым, емделіп. Граница жабық болғаннан кейін май айында баруым керек. Біздің врачтарға барып қаралдым. Частный клиника. Анализдерім жақсы, Құдайға шүкір. Ол бірінші рет емес, екінші рет уже Алла Тағала маған өмірді қайтадан сыйлап отқан. Енді ойланып қалдым мен, не үшін? Не үшін Алла Тағала мені дінде ұстап отыр? Бір жақсылық істеуім керекпін ба? Бір Алла риза болсын деп бір үлкен бір деңгейге сақтап қалды ма деп ойланып отырмын. Қандай жақсылық жасап кеткен кезі көп отыр енді? Ауыл шаруашылығын көтеру менің алғашқы мақсатым, иә. Шыныңызды айтыңызшы, бүгінгі билікке көңіліңіз сола ма? Толықтай емес, бірақ толықтай. Елбасыны мен екі қолмен қолдаймын, өйткені мен 90-шы жылдарды көрдім не болғанын. 90-шы жылдары шек қарын жеген кез болды. Макаронмен отыратын, сумен макаронмен отыратын. Қаранаңға, Алматыға баратынбыз. Свет өшет, ақша айлық жоқ. Акрачканың өзіне емес, сүйегін қайнап жеген кезіңіз болды? Болды. Отбасыңызбен? Отбасыңызбен емес, студент кезіңіз. Студент кезіңізде. Жақсы. Сізге мынандай сұрақ. Жақсы, сіз билікке жартылай толады, жартылай толмайды дедіңіз ғой енді. Жартылай емес, мен көбінесе елбасының алдағы мақсатты жаңағы стратегиясын толықтай қолдаймын. Мына
уже исполнение кішкене дұрыс емес па? Дұрыс емес деп айта алмаймын. Бірақ басқаша істеуге болатын еді. Эффективность деген сөз бар. Сол эффективность жетіспей отыр бізде. Жақсы. Сыртқы саясатымызға көзқарасыңыз қалай өзіңіз? На ТВД елдерден алсақ, жағдай қазір онша емес. Біріншіден, на көршіміз Ресей. Ресей қазір біздің жалғыз основной рынок экспорты болып кетті. Бірақ олар да бізге импорт жасайды ғой. Импорт пен экспорт бізде теңесе дұрыс болатын еді. Бірақ оған әлі біз жеткен жоқпыз біріншіден. Екіншіден шығысы жаман қамыстың су ішінде өрт алады дейді. Жүрісі жаман жігіттің ел ішінде жау алады дейді. Мына Ресейді қараңыз, көршілерден қазір Қазақстан ғана татып татты. Беларусь. Беларусь әлі под вопросом, көріп атысындар ғой не болатқан. Украинамен біршісі болды. Кавказбен, Грузиямен біршісі болды. Молдовамен тоже жағдай түсініп тұрсыздар. Олай болмау керек. Көршімен тату-тату өмір түсіру керек. Мен түсінікті Россияны құлатамыз деп, батыс елдері ақырындап шұқылайтын жерін шұқылап атыр. Бірақ Россияның да істеп атқаны күшпен, экономический шантажбен, газ, нефтпен, кішкене давление оказать дейміз деп. Ресейліктердің жүргізіп отқан саясаты жалпы дұрыс емес деп отырсыз ғой? Толықтай мен олармен келіспеймін, вообще келіспеймін. Владимир Путинмен кездессеңіз, қандай проблема айтатын едіңіз? Владимир Путинмен ба? Өмірде барлығы болуы мүмкін, кездесіп қалсаңыз. Ойлану керек. Өйткені ол маңызды вопрос болу керек. Мысалы. Ресей мен қазақ ешқашан бір-бірімен соғыспайды, бір-біріне тиіспейді. Ана Украинадағыдай нейтральный, черный человечектер кірмейді деп уәде бересіз бе деп сұрап қоямын. Демек, үй ішінен үй тігетіндер кемес екен деп тілейсіз ғой. Иә. Болмас екен деп тілейсіз. Жақсы. Бірақ оның бәрі қағазға жазылған. Елбасы тұрғанда ешқайсысы батпайды. Батпайды. Толық сенем оған. Енді бұл өмір мәңгі емес қой. Ертеңгі жағдайымыз қалай? Енді оны да ойлап қойды ма деп толықтай сенем. Жақсы. Нұрсұлтан Әбішұлымен кездесетін болсаңыз, оқысыке өтінші айтатын едіңіз ба, әлде проблема айтасыз ба? Бата сұрайтын едім. Бата сұрайтын едіңіз. Жақсы. Жақсы, керемет. Дұрыс жауап бердіңіз деп ойлаймын. Енді маған қараңызшы, сіз өлім аузынан қалдыңыз ғой енді. Сол кезде болашағыңыз қалай елестеттіңіз? Төсек тартып жаттыңыз. Сізде үйіңіздің сыртын таспен де доспен де қоршаған азаматсыз ғой. Бірақ біраз достарыңыз сол кезде басқалай өзгеріп шыға кетті. Тек қана үш қызыңыз ғана екен. Әкесіз аман болыңызшы. Әкесіз бізге керексіз деген. Енді достарым кейін білді, мен басында айтқан жоқпын. Ауырып жатқандар. Ота жасап болғаннан кейін ақырындап өздері есте бастады. Достарыма түстенке деймайын мен, бірақ ойлағаным екінде жатты.
Бірінші, ана, бала шағам мен әкешім. Ең қиын әкесін баласын жер, әкесі баласын жерлеген ең қиын ғой. Шешесі баласын бірінші жерлеген ең қиын ғой сол. Олар көтере алмайды, ондай көпке бармайды деп уайымдан. Бекет мырза өте жүректі жігіт. Ешқашан көзін жас алмайды деп еді. Қазір осы сөз айтқанда көзіңіз жас келіп отыр. Че жас емес енді. Не ғой ол. Эмоции дейміз ғой. Жоқ, оның бәрін көтердік қой. Ер жігіттің мойнында арқан жіп черемет дей ма? Қыл арқан черемет дей ма? Көтереміз оның бәрін. Не болды? Сіз бақытсыз ба? Мен өзім бақытты деп санаймын. Бақытсыз адамдарды көрсеңіз, қандай ақыл айтқыңыз келеді? Адамды дінмен еңбек бақытты болады. Дінмен еңбек. Және де білім. Білімсіз адам ешқашан баймайды. Білім болса адам байыт, баймаса өзінен любой случайда болады. Оның арасында еңбек. Осының үстінде дін. Ішің таза болса, иманың таза болса, жүрегің таза болса, онда Алла Тағала саған бір несібесін әйтеуір тауып береді. Сізге өте ыңғайсыз, маған қолайсыз бір сұрақты қояйын сізге. Енеңізді қатты жақсы көреді екенсіз. Түф. Әйелім жалғыз қыз үйіндегі. Ұлдар жоқ, қыздар жоқ одан басқа. Сосын марқұм қайнатам біз үйленгеннен кейін 2003 жылы қайтыс болды. Енеміз ол кезде орта жастағы әйелі. Оны біз ауылда қалдырамадық. Бірақ ауылда тұратын не де болған жоқ. Өйткені мен қалаға қызметке шықтым. Ары бері қатынайтын ауыл алыс болмаса да қалаға көштік әйтеуір. Қалаға көшіп кішкене аяққа тұрғаннан кейін ауылдағы дүниесін сатып енеміздің Ақсайдан үй алып бердік. Енді ол өзі де жаман кісі емес. Өз жұмысын істейді, нанын табады. Баламыз ауырып қалса шауып келеді, күн болсын, түн болсын. Жақсы. Бекет мырза, үйдегі жеңешем сізді қатты жақсы көретінін білем, ренжімесін, сыртта қанша балаңыз бар? Оның бәрін санау емес, оның бәрін мен өзім білмеймін. Бар ма екен, жоқ па екен, Алла Тағаланы біледі. Кішкене бекеттер көп сыртта демеге. Жоқ, оны білмеймін деп тұрмын ғой мен сізге. Әйтер бір ұлым бар мен. Дінмұхаммед деген. Ол ана басқа ауылда тұрады. Ұрпағыңыз көп болсын. Әумин, айтқаныңыз болсын. Биіктерден көріңіз. Ең бастысы ертең сізді биік-биік мінберлерден көрейік. Ел үшін қызмет етіңіз. Әумин. Сұхбат ұнады ма сізге? Негізі. Мына пара кім бердің, қалай бердің деп ставкалар қандай деп сөйтіп мені қинайсың беріп көшенің балаларымен қалай деп сондай вопрос, сондай сұрақ қоя ма деп қорқып едім. Жоқ, құдайға шүкір. Көшенің балаларымен қалайсыз? Мен бәрімен жақсымын. Кімдермен жақсысыз? Жоқ, көшенің балаларымен ғана емес, ауылдың балаларымен де жақсымын. Қызметтегі балалармен жақсымын. Құлақтар пеймен балалармен де жақсысыз? Бәрімен жақсы.